Ассалаумағалейкум, достар! Мен сіздерге денедегі артық майды жағуға арналған керемет жаттығулар комплексін көрсетпекшімін. Бірінші жаттығу ол отжимания. Қолымыз отказ бергенше жасаймыз және келесі жаттығуға сразу кірісіп кететін боламыз. Келесі жаттығу планкада тұру арқылы бір қолмен кезек кезек көтерілу. Бұл жерде де до отказа жасайтын боламыз. Бұл жаттығуда тек қол емес, белдің және пресстің де бұлшықеттері жұмыс жасайды. До отказа жасаған соң, келесі жаттығуға сразу кірісеміз. Осы планкада тұрып, қолымызды аяққа тигізетін боламыз. Иә, білем, бастапқы кезде жаттығу арасында демалмай жасау өте қиын, бірақ сен берілме. Жаттығулардың арасын үзбестен, келесі жаттығуға сразу кірісеміз. Осы планкада тұрып, тіземізді екі жаққа кезекпен корпусқа тигізіп жасайтын боламыз. Шаршадың, планкадан қолың тырысып, белің ұстамай қалса, ештеңе етпейді. Дәл осы күйі ішпен жатып, кеудемізбен аяғымызды қоса көтереміз. Өзіңді аяй берме, барынша жаттығуларды до отказа жасап, өзіңнің физикалық данныйың қаншалықты екенін тексер. Бесінші жаттығуды аяқтаған соң, орнымыздан тұрмай, арқаға жатып, пресс жаттығуын жасаймыз. Бұны да до отказа жасау керек. Дәл осылай біздің комплексіміз аяқталады. Осы комплексті үш подход жасаймыз. Әр подходтың арасында 2 минут демалу қажет. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Каналыма тіркеліп, лайк баса кетіңіз. Қазақша контентті қолдаңыздар.